Барлықтарыңызға сәлем. Бүгін сіздерге Genially атты сайтпен таныстырғым келеді. Бұл дегеніміз осы сайтта геймификация, интерактивті тест құрастыру және неше түрлі осындай керемет шаблондарды қолдана аласыздар. Бұл сайтқа кірген кезде алғашқы беті мінекей осындай, барлығы ағылшын тілінде. Ағылшын тілінде болып түсінбей жатсаңыздар, шошымаңыздар. Бұл жерде оң жақ батырмасын шертіп, перевести на русский деп орыс тіліне аударып, бізге түсінікті етіп жасап алуға болады. Бірақта былай басатын болсаңыздар, бұл жерде орыс тілі шықпайды. Сол үшін мышканың оң жақ батырмасымен перевести на русский дегендеріңіз жөн. Ары қарай бұл жерде енді регистрациядан өтсеңіздер болады. Мысалы, осы жерге жазасыздар, өздеріңіздің электронды пошталарыңызды жазасыздар, логиндарыңызды, парольдарыңызды, одан кейін поштаға SMS келеді, сол SMS аккаунтты подтверждение жасап кіресіздер. Бірақ енді ең оңай жолы ол Google аккаунтпен кіру. Google аккаунт қазіргі таңда барлығымызда бар, сол үшін сол арқылы кірген ыңғайлы. Google аккаунт дейміз, принять, продолжить дейміз. Мінекей, осы жерде өздеріңіздің аккаунттарыңызды таңдайсыздар. Автомат түрде шығады. Мен аккаунтымды жазып кіремін осындай түрде. Кіргеннен кейін сіздердің құрастырған шаблондарыңыз осы жерде шығып тұрады. Яғни қай шаблонды таңдап, осы шаблонда жұмыс жасадыңыз, ол мінекей автомат түрде сіздердің бірінші беттеріңізде шығады. Ары қарай бізге енді құрастыру қажет болған жағдайда Create Genially дегенді басасыздар. Осы жерде сіздерге көрсетеді. Презентация құрастырасыз ба, презентация жасайсыз ба, инфографика, геймификация, интерактивті суреттер, видео құрастыруға болады. Мына жерде сұрақтар тағы түсініксіз болып жатса, перевести на русский дейсіздер. Мінекей осындай учебный материалы. Яғни бұл жерде сіздер электронды оқулық құрастыруға болады. Электронды оқулық ретінде мінекей өздеріңіз сабақтарыңызға қажетті шаблондармен жұмыс істей аласыздар. Өте керемет, маған ұнаған ең ыңғайлы платформалардың бірі. Либо идея құрастырып, жаңадан нөлден бастап жазсаңыз болады. Енді бұл жалпы интерактивті сервистің артықшылықтары ол дайын шаблондар. Мысалы, геймификацияға басамыз, бұл жерде бізге дайын шаблондарды көрсете салады. Және де осы шаблондарға біз өзіміздің мәліметтерімізді енгіземіз. Мінекей кез келген бір нені алайық, мысалы, мына доистория викторина деген тарих мұғалімдеріне өте күшті презентация. Яғни қараңыздар, дизайнда ерекше, старт батырмасын басасыздар, осындай түрде сұрақ келеді, яғни тест ретінде жазсаңыз болады. Right деген answer, right answerға дұрыс жауапты, wrong answerге бұл дұрыс емес жауапты енгізесіздер. Right answerді белгілейсіздер, осындай шығады. Бұл жерде тағы да айтып кететін жайт, премиум деген жазуды көрсеңіздер, мына жұлдызшаны көрсеңіздер, бұл ақылы. Яғни сатып алу қажет болады бұл шаблондарды қолдану үшін. Ал мына көкпен берілгендерді сіз тегін құрастыра бересіз. Мысалы, мына сказочная викторина дегенді алып көрейік. Негізгі осылай ашылады. Используйте этот шаблон деп қолданамыз. Сіздерге өзгеріс енгізуге арналған жұмыс парақшасын ашып береді. Мінекей осы жерде енді өзгерте аласыздар. Осы екі шертесіздер. Мысалы, презентация. Мысалы, сұрақ жауап дейік. Келесі бет. Шаблон қалады, тек қана сөздерін өзгертесіздер. Немесе шаблонға сіздер текст, басқаша тағы да текст енгізсеңіз болады. Суреттерді салсаңыз, қойсаңыз болады, мінекей өзінің автоматты берілген суреттерін. Суреттерді сіздер өздеріңіздің Google аккаунттарыңыз, Google дискке сақтаған болсаңыздар, сояқтан алсаңыздар болады. Немесе сілтеме ретінде қоюға болады. Ресурстарды, неше түрлі мінекей графикаларды, суреттерді, интерактивный элементтерді, бұны сайт ретінде жасағанға ыңғайлы. Смарт мінекей осындай артқы фонды өзгерту. Және де мінекей біздің өзіміздің бетіміз дегендей. Бұл жерде де қарапайым осындай жолменен өзгерте бересіздер. Мысалы, мен мысал ретінде сұрақ деп қоям. Мұнда жауап. Жауапты осы шаблон бойынша өзгертесіздер. Wrong answer деген бұл қате жауап. Яғни қате. Мынау да қате жауап. Ал correct answer деген бұл дұрыс жауап. Осы шаблон бойынша жасайсыздар. Дұрыс жауапқа, яғни дұрыс ответін енгізу қажет. Бұл сұрақтың орындан ауыстырмаңыздар.
осындай жолда барлығын өстіп енгізіп шыға аласыздар. Соңында осылай бітеді. Жерде превью деген басасыздар. Осындай түрде сіздерге көрсетеді. Мінекей басынан басайық, again деп сұрақ жауап жаңағы өзгерткеніміздей. Кеттік. Мінекей дұрыс жауабын басасыздар, келесі сұрақ беріледі. Қате жауабын бассақ, бізге осындай түрде шығарады. X батырмасын басамыз. Correct answer. Мінекей. Өте күшті платформа, яғни сіздің тестіңіз осындай қызық түрде енгізіледі. Презентация ретінде құрастырғанға ыңғайлы. Ал енді осы жасағанымызды біз қалай жібереміз? Мына жерде басасыздар present дегенді. Бұл жерде public online деген, яғни барлық адамдар көре алады. Сіздің сілтеме арқылы енсе, сілтеме арқылы басқа адамдарға жіберсеңіздер, бұл сіздің шаблоныңыз автоматты түрде басқа да әріптестерге, басқа да оқушыларға бәріне доступ ашық болады. Бұл тегін нұсқасы. Ал егер де оны приватный тек қана сіз көре алатын болсаңыз, онда оған кішкене сатып алып, мінекей премиум пакетін алу қажет болады. Біз осыны таңдай береміз. Public online біздің жасаған жұмысымызды басқа әріптестеріміз де қолдана берсін. Және де мінекей копи жасаймыз. Сілтеме көшірілді. Ctrl-V батырмасын басамыз. Сіздің мінекей осылай сілтеме түрінде сұрақ жауапты жасай бересіздер. Экранды үлкейтеміз. Мінекей осылай түрде. Дұрыс деген батырманы басады. Бұл енді жеке жасамай, тақтаға, интерактивті тақтаға осыны қосып қоясыздар да, бала оқушыларды, студенттерді тақтаға шығару арқылы жасайсыздар. Тағы да бір түрін көрсетейін. Бұл жерде мінекей мынандай күшті ойындар бар, яғни викторина бұл. Мынандай викторина құрастырсаңыз болады. TikTok'та хит болып жатқан осы шаблон. Бұны да осы используйте этот шаблон дейсіздер. Одан кейін өзгерте бересіздер. Ең бастысы сіздердің сұрақтарыңыз дайын болса, керекті шаблонымыз мінекей дайын тұр. Бұл жерге де мысалы викторина дейік. Мына жерге де енгізесіздер. Сұрақ. Мұнда жауаптар. Өте ыңғайлы деп ойлаймын. Әсіресе ашық сабақта, жаңағыдай семинарда осыны көрсеткен жаңашылдық бұлда. Яғни басқа әріптестерімізге де осыны көрсетіп қолданса дейміз. Старт батырмасын басасыздар. Яғни осы бомба дұрыс емес жауап болатын болса, жарылады. Дұрыс жауап болса, мінекей дұрыс, келесі шаблон деген сияқты. Мінекей тағы да right, осындай. Бұны да жаңағыдай барлығын өзгерте аласыздар. Енді бұл жерде біз мұғалімдер көбінесе уақытымыз тапшы, қаншама сабақтарымыз бар. Мына шаблонда өте актуальный шаблондардың бірі. Старт дейсіздер, яғни bowling. Right answer. Келесі сұрақ. Қате сұрақ болып. Ойын түрінде құрастырған өте ыңғайлы. Мына светофор викторинаны кері байланысқа да қолданып жатқан әріптестеріміз бар. Мысалы мінекей. Старт батырмасын басамыз. Одан кейін райтты басып, жасыл жанады. Яғни светофор әдісіне қолданған өте керемет. Роңды бассақ. Светофор әдісі ретінде қолдануға болады. Енді неше түрлі осындай көрсеңіздер болады ойындарды. Бұл жерде бұл викторина құру. Ал міне бұл жерде тағы да геймификация бар. Ойын түрінде құрастыру. Мінекей. Когнитивная стимуляция, части дома, поиск слова, математические операции, математика сабағын қолдануға болады осыны. Мысалы, мына жерге плюсті қосақ, 32-ке 13-ті қосақ, 45. Мына жерге қандай сан қойса болады деген сияқты. Мына минус, көбейту, бөлу дегенге интерактивті осындай тапсырма. Бұл енді примерно қоя салған. Используйте это шаблон деп өзгерте бересіздер. Мінекей қаншама түрлер бар. Формуласымен дайын екен. Өте керемет.
ең бастысы бұл шаблонның бұл интерактивті сервистің атын біліп алсаңыздар, ары қарай затын жасау ол өте оңай. Ойындар күшті екен. Мысалы, старт гейм. Ойын шықты. Мінекей, біздің ойын басталды. Яғни, бұл жерде сіздің пәніңізге байланысты сұрақ шығады. Сол сұрақты дұрыс немесе бұрыс, дұрыс емес болатын болса, мінекей, жеңіледі. Дұрыс болатын болса, ары қарай келесі уровеньге өтеді дегенде мінекей. Мінекей, өте күшті дайын шаблондарды қолдану деген енді геймификация әдісі қазіргі таңда 100% жұмыс жасайтын өте керемет әдіс. Геймификация арқылы сіздер ашық сабақтарыңызда өте керемет қолдана аласыздар. Семинар, пет идеяға осы Genially атты сервисті таныстырсаңыз болады. Бұл сервисті көп мұғалімдер біле бермейді. Білгенмен қалай жұмыс жасауды, мысалы, ішінде кейбір мәліметтерді түсінбей қалуы мүмкін. Егер де сұрақтарыңыз болса, комментарий астына қалдырыңыздар, жауап беруге тырысамын. Осы еңбегімді бағалап, комментарий қалдырып, лайк баса отырыңыздар.